Бұл сабақта ICSF электрондық шет фактуралар порталымен жұмыс жасауды үйренетін боламыз. Қазіргі таңда кез келген кәсіпорын, мейлі ол НДС-қа тіркелген болсын, тіркелмеген болсын, общеустановленный немесе упрощенка болсын, барлығы ICSF арқылы шет фактура беруге міндетті. Сол себепті бұл порталмен жұмыс істеу өте маңызды. Сіздер ИПА ашқан кезде өздеріңіздің электронды цифрлы қолтаңбаларыңыз, яғни ЭЦП-ларыңыз арқылы ол сайтқа кіріп тіркелесіздер. Егер ТО болса, онда ТО-ның директоры, руководительдің өзінің жеке ЭЦП-сы керек, және де ТО-ның атына ашылған ЭЦП керек. Сол екі ЭЦП-мен кіріп тіркелесіздер. Қазір біз ICSF-ға тіркелейік. Интернетке кіресіздер, ICSF деп поисктен іздейсіздер. Информационная система электронных счетов фактур. Войти-ді басамыз. Егер бұл сайтқа бұрын соңды тіркелмеген болсаңыздар, мынадай жазу шығады. Вы не зарегистрированы в качестве участника ICSF. Вы желаете пройти регистрацию? Да, деген батырманы басамыз. Бұл жерде мынаны таңдауымыз керек. Физическое лицо, индивидуальный предприниматель. Осыған галочка қоямыз. Егер сіздер ТО болсаңыздар, онда физлицо және юридический лицо деген жазу пайда болады. Осы критерий бойынша бастайсыздар. Әрі қарай начать регистрацияды басамыз. Выберите сертификат. Бұл жерде қол қоятын сертификатты таңдауымыз керек. Екінші РСА деп басталатын қол қоятын сертификатты таңдаймыз. Құпия сөзімізді жазамыз. Және де келесі парақша ашылады. Бұл жерде біз телефон нөмірлерімізді толтырамыз. Паролімізді жазамыз, құпия сөзімізді. Бұл құпия сөзді келешекте ұмытып қалмау керек. Сондықтан өздеріңіз есте сақтайтын бір жақсы бір жерге жазып қойыңыздар. Бір маңызды суреттердің, құжаттардың артына қарандашпен жазып қойғандарыңыз абзал. Әрі қарай жеке куәліктің деректерін толтырамыз. Деректердің барлығын тексереміз. Әрі қарай далее батырмасын басамыз. Әрі қарай бізде соглашение, яғни келісім шарт пайда болады. Бұны міндетті түрде оқып шығамыз. Ең астында қол қою керек болады. Егер сіздер ТО арқылы тіркеліп жатсаңыздар, алдымен жеке тұлға ретінде қол қоясыздар. Одан кейін барып ТО-ның ЭЦП-сы арқылы қол қоясыздар. Қол қоятын сертификатты таңдаймыз. Құпия сөзімізді жазамыз. Подписать батырмасын басамыз. Қол қойылды. Екіншісіне де қол қоямыз. Біз ИПА болғандықтан, біз жеке тұлға ретінде екі жерге де қол қоямыз. Сосын ең астында я ознакомился и принимаю условия соглашения деген жерде галочка қоямыз.
деректердің бәрін енгізіп болғаннан кейін, ECH арқылы қол қойып болғаннан кейін, перейти далее батырмасын басамыз. Регистрация успешно завершена. На указанный вами email адрес выслано письмо с подтверждением регистрации дейді. Тіркелу сәтті аяқталды, және біз тіркелу барысында көрсеткен электрондық поштамызға жақын арада сілтеме келеді. Сол сілтеме арқылы өтіп, біз порталға кіре аламыз. Біздің почтамызға, электронды поштамызға SV порталынан сілтеме келді. Осы сілтеме арқылы өтіп, біз жаңағы тіркеуді, регистрацияны аяқтаймыз. Копировать адрес ссылки, немесе осыны тікелей үстінен басып, тікелей өтсеңіздер де болады. Сілтемені қоямын. Осымен аяқталды. Енді войти в систему. Алғашқы сертификатты таңдаймын. Құпия сөзді енгіземін. Және де сайттың өзінің құпия сөзі бар. Оны біз жаңағыдай тіркелген кезде жазған болатынбыз. Соны басып кіреміз. Алғашқы кірген кезде осындай ескерту қағаздары шығады. Оның барлығына ознакомился деп қол қойып тастау керек. Ознакомился. Таныстым. Барлығымен таныстым. Физлицо және ИП. ТО болса, ТО деген жазу шығады. Мінекей, біз ИССФ порталына кірдік. Бұл жерде біз СНТ, электронные договоры, виртуальный склад, акт выполненных работ, электронный счетофактуры, осы операциялардың барлығын жүргізіп отырамыз. Бұның ішінде ең көп қолданылатыны электронный счетофактуры. Бұл жерде біздің ИП-ның атына келген бүкіл СФ-лар, электрондық барлығы осының ішінде орналасады. Мына бір жерден өзінің аралығын белгілейміз. Мысалыға осы бір аралықты алып, одан кейін мұнда полученный, основной исправленный немесе отправленный счет-фактураларды реттеп оламыз. Применить батырмасын басқан кезде осы мерзімнің аралығында бізге келіп түскен бүкіл электрондық счет-фактуралардың барлығы осы аралықта орналасады. Ал егерде электрондық счет-фактура біз біреуге беруіміз керек болса, біз мысалы естеріңізде болса, алдыңғы бөлімдерде сынап группқа счет-фактура берген болатынбыз, және оны 15 күннің ішінде электронды түрде тапсыруымыз керек. Біз сол счет-фактураны тауып алайық, қазір мысал ретінде соны толтыратын боламыз. Мысалы продажа, реализация ТМЗ услуг. Біздің счет-фактурамыз мысалы мынау товары, печать. Біз счет-фактура открыть, мұнда печать. Мінекей, осы счет-фактураның негізінде біз электрондық счет-фактура тапсыруымыз керек. Ол үшін СФ порталына кіреміз, создание счетофактуры басамыз. Мұнда номер учетной системы, бұл бізде номері 1 көшіріп алсақ та болады. Копировать, вставить, қою. Дата совершения оборота 10.07. Есте сақтаңыздар, біздің қызмет көрсетілгеннен кейін 15 күннің ішінде электронды счет-фактура тапсыруға міндеттіміз. Егер 15 күннен асып кетсе, ол дұрыс емес. Біз енді мысал ретінде толтырып жатырық, сондықтан
ол аралықты ала береміз. 10-шы шілде. Реквизиты поставщика. Бұл біздің реквизиттарымыз. Реквизиты получателя. Біз получательді енгіземіз. Ол бізде ТО Snap Group бинін көшіріп аламыз. Вставитті басамыз. Және Enter'ді басқан кезде астынан біздің тоғының деректері шығады. Соны басқан кезде мұнда тоғының аты, оның мекен жайы, оның KZ счеты барлық деректері шығады. Біз бұл тоғыны Snap Group'ты ойдан құрастырғандықтан бұл жерде ешқандай дерек таппай отыр. Сол себепті келесі неге өтеміз. Бұл жерде договорды көрсетеміз. Егер договор болса, мұнда договордың номерін жазамыз, оның күнін жазамыз, датасын, басқа да деректерін толтырамыз. Біздің жағдайымызда бұл без договора қалдырамыз. Данные по товарам. Және де мұнда признак әдетте 5-ті қоямыз. Мұнда металл жәшік көшіріп аламыз. Единица измерения бізде штук. Единица измерения штук. Мұнда штука. Одна штука деген единица измерения болуы тиіс. Немесе штука деп іздеп көрейік. Один штук. Таппай жатыр ештеңе. Мінекей штука деген бар екен, жалғыз дана. Бұл бізде 2 дана, количество 2, бағасы 250 мың теңге. 250 мың теңге, жалпы бағасы 500 мың теңге без НДС. Мінекей деректердің бәрін енгіздік. Барлығын тексеріп аламыз. Датасын тексереміз. Реквизиты получателя тексереміз. Тағы да ескертіп айтам, бұл Snap Group'ты біз ойдан құрастырдық. Сол себепті мына жерде деректер пустой, бос болып тұр. Егер бұл негізгі ресми түрде нақты тіркелген шын компания кәсіпорын болғанда, мына жерден деректер шығатын еді. Деректерін бәрін тексердік. Осылайша деректерін бәрін енгізіп болғаннан кейін отправить батырмасын басып, ECQ электронды цифрлық қолтаңба арқылы қол қоятын екінші сертификат арқылы қол қойып жібереміз. Сонымен біздің электрондық счет фактурамыз жіберіледі.